Құрметті әріптестер, бүгін Шымкент қалалық сотының шақыруымен, Қазақстан Республикасының жоғарғы сотының бастамасымен, әкімшілік құқық бұзушылық туралы істер бойынша жаңа форматтағы сот қаулыларын әзірлеудің және оларды түсіндірудің әдістемелік ұсынымдары кітаптың тұсаукесеріне келгендеріңіз үшін алғысымды айтамын. Сіздерді бұл іс-шараға шақыруымыздың себебі мемлекеттік органдарының тарапынан қаралатын әкімшілік құқық бұзушылық туралы істер бойынша қаулы шығарылады. Ал кейбір қаулыларға берілген шағымды сотта қарау барысында олардың біркелкі емес екендігін байқадық. Соған байланысты осы әдістемелік ұсынымдарды қаулылардың сапасын жақсартып, оларды әзірлеуде кемшіліктерге жол бермеу мақсатында дайындалды. Ол жөнінде сөз Шымкент қаласының мамандандырылған әкімшілік сотының судьясы Айнұр Оспановаға беріледі. Шымкент қаласының мамандандырылған әкімшілік сотымен 2020 жылда шамамен 7400 әкімшілік іс қаралып, осы істер бойынша қаулылар шығарылған. Көбіне соттың қаулысының мәтінін және мазмұнын жай халыққа түсіну өте қиын. Сотта қойылған сұрақтарға аталған қаулыларда жауап табылмайды. Өйткені қаулы дайындау барысында судья заң нормаларына сілтеме жасай отырып, халыққа түсініксіз терминдерді қолданатын болатын. Аталған мәселені зерделей келе Қазақстан Республикасының жоғарғы сотының бастамасымен ауқымды жұмыстар атқарылған болатын. Ол біріншіден Қазақстан Республикасы жоғарғы сотының 2018 жылғы 20 сәуірдегі әкімшілік құқық бұзушылық жөніндегі іс бойынша соттың қаулысы туралы нормативтік қаулы қабылданған. Екінші атқарылған жұмыс ол аудандық соттардың судьяларының қатысуымен аудандарға семинар тренингтер жүргізген болатын. Үшінші атқарылған жұмыс ол жоғарғы соттың бастауымен жоғарғы сот судьялары мен облыстық соттардың судьялары құрамында арнайы топ құрылды. Аталған топ мүшелері аудандарға шығып, аудандық судьялардың қатысуымен сот актісін дұрыс дайындау мақсатында түсіндірме жұмыстар жүргізілген болатын. Төртінші атқарылған жұмыс ол әкімшілік құқық бұзушылық туралы істермен жаңа форматтағы сот қаулыларын әзірлеу әдістемелік ұсынымдар дайындалды. Жоғарғы соттың судьяларымен және облыстық соттың судьяларымен. Аталған әдістемелерді судьялардың қолданысына ұсынылды, барлық судьяларға тарқатылып берілді. Әдістемелік ұсынымдардың мақсаты сот қаулысының мәтінін әдеби тіл нормаларына сай және терминологиясы сақталып, мейлінше анық, нақты және түсінікті болып жазылу. Құрметті іс-шараға қатысушылар, қазақ және орыс тілдерінде жаңадан шыққан әдістемелік құрал бойынша жан-жақты хабардар болдыңыздар. Алдағы уақытта осы ұсынымдарды пайдаланып, әкімшілік құқық бұзушылық туралы қаулыларды сауатты әзірлейді деген сенімдемін. Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексі барлықтарымызға ортақ болғандықтан, бұл кітаптың сіздерге де пайдалы болатыны анық. Әкімшілік істер бойынша қаулы жазсақ та, сот актісін қабылдасақ та, олар түсінікті әрі сауатты болғаны маңызды. Осымен бүгінгі кітапқа арналған тұсаукесер рәсімі аяқталды. Келгендеріңіз үшін көп рахмет. Осы әдістемелік құралдың авторларының бірі Гүлмира Тұрысбекқызы Қыдырбаева екенін айтып өтіңдер. Сонымен қатар жоғарғы соттың төрағасы Жақып Қажымов Асанов арнайы алғыс хатын тапсырған Гүлмира Қыдырбаева. Оны да біліп отырыңыздар. Жалпы енді мемлекеттік органдар сіздер қаулы шығарасыздар. Ал сот шешім шығарады. Осы жерде мен айтайын дегенім, ол мейлі қаулы болсын, сот актісі болсын, ол ең біріншіден заңды болу керек, одан кейін сауатты болу керек. Түсінікті әрі ұлық болу керек. Сонда ғана ол, өйткені сондай заңды, сауатты құжат, ол біріншіден білімділіктен, біліктіліктің және өркениет пен мәдениеттің белгісі болып танылады.